Осы Алматы облысының әкімі Амандық Батталы бір аптада 2 бірдей сәби шетінеген Қаскелең перзентханасының жұмысына сын айтып, 500 грамм болатын нәрестелерді де аман алып қалуға болатынын ескерткен. Ал уақытынан бұрын босану, баланың дұрыс жетілмеуі, кесір тілігі сынды бұрын-соңды естімеген жайттар қазір үйреншікті болып барады. Ал дәрігерлер жүкті әйелдердің өзі іштегі нәрестенің денсаулығына кейде немқұрайлы қарайтынын айтып отыр. Аппаратта жатқан бұл шақалақ 6 айлық болып дүниеге келген салмағы 700 граммға жетер жетпес жансақтау бөлімінен жақында ғана шығарылған анасы екеуі енді жетілдіру бөлімінде. Анасы тұңғышы бір жастан аса бергенде жүкті болған, өзінің денсаулығы бұған дейін жақсы болғанын айтады. Алайда уақытынан бұрын босаныпты. Ал мамандар жүктілікті жоспарлау керек дейді. Жүктілікті жоспарлау керек. Қай уақытта босану керек, қанша босану керек, туыстың арасы қанша болу керек. Бізде кейде ауылдағылар келеді, 5-ші бала жылда-жылда. Өздерінің денсаулықтары төмен, жылда-жылда босанған әйелдері денсаулығы сәсем төмен дейді. Кесір тілігі де қазір үйреншікті жайт бола бастады. Әсіресе жас аналар өздігінен босан алмайды. Бұл жайт тағы да әйелдердің жүктілік кезінде дұрыс күтінбеуінің салдары дейді мамандар. Көп жағдайда әйелдер балаларын аман алып қалу үшін операция жасауға келісімін береді екен. Себебі нәрестенің ана жатырында жатып тұншыға бастауы сынды түрлі себептер ота жасауға келеді. Мүлдем дем алмайтын балалар туады. Сондай жағдайда осы аппаратты қолданады. Бұл аппарат өкпені жасанды түрде демалдырады. Баланың жағдайын тұрақтандыруға өте жақсы көмектеседі. Қазір облыста сәбилердің дүниеге келу көрсеткіші өскен. Биыл бір ғана перинаталдық орталықта 5000-нан аса нәресте дүниеге келсе, оның басым бөлігі ұлдар. Және босанып жатқандардың арасында 40 жастан асқандар жиі кездеседі. Дәрігерлер сол себепті бірінші кезекте аналардың жүктілікке әбден дайындалуы керектігін еске салады. Самал Қабышева, Сихат Қасен, Информбюро 31-ші арна, Алматы облысы.